Қозы көрпеш Баян сұлу 3 бөлім. Жолапшысын қуырған қос атты біраз күннен соң аягөзге еңкейді. Көз салып еді, қой жайылған беткейді көріп қалды. Жақындап келгенде қой жайып жүрген Тазшаны көрді. Кім екен деп қос атты әлгіге көңіл бөлді. Бұл кімнің қойы деп сұрады. Сөйтіп тұрғанда ойда жоқта қауіп төнді. Айналайын-ау, әуелі қай ауылдың қойы деп сұрайсың ғой. Сен қай жақтан жүрсің, ей айбас, деді Тазша жабыса кетіп. Баққаным Қарабайдың қойы, Баянның қозы дегенге бұзылмайды ойы. Талшыбықтай бұралып бойы, шын танымай жүрсің бе, ей айбас. Қозы мен айбас шошып кетті. Ертеңгі күні Қарабай мен Қодар екеуінің келгенін білсе, ойлап келген ісінің бәрі саудасы бітті. Сондықтан да соңынан қуған Тазшаны адастырып өлтірді. Құдайдан сұрап боран соқтырып, жердің жүзіне қара түнек төндірді. Баян, бал қаймақты алшы, мынау күн сондай қатты боран болды, шырағым қой алдынан баршы, деді. Қарабайдың тірлігіне аса риза емес қызы Баян сұлу тілін безеп қалды. Әкеке, сіз биік тау, біз бір шынар, көрмекке қоз екені болдым іңкәр. Әкеке, өзіңізбен бір жүрмесек, ноғайдың боз баласы мазақ қылар, деді. Боранды ықтап, қойға жақындап келгенде күн ашылып, боран қойып, күн тып-тынық бола қалды. Табиғаттың тосын мінезіне таң қалған Баян қалшиып тұрып қалған сәт, қойдың шеттеу жағынан жүгіріп шыққан қоңыр қозы кәдімгі адамша сөйлеп қоя берді. Сүйінші, әпке, сүйінші, сұраған мен бірінші, арда күрең ат мініп шалқайта жүріп теңселді. Сені сағынған жездемді көрдім. Жанында екеуіңнің махаббатыңа табынған Бақайғыр мен Айбас жүр. Әзілім емес, бек шыным, қуаныштың артығы жоқ тектінің, деді жануар құтырыңқырап. О, дүние, қуанышқа бұл күнде 4 аяқты жануар да үн қосады деген осы. Шынымен, бесікте жаным қосылған жарым, қозы көрпеш мені сағынып, Айбастан жақсы хабар естіп жеткен-ау. Көрер күнге жеткізген Құдайыма мың алғыс. Қандай жігіт менің маңдайыма жазылды екен. Осы бір сәтте жарқ етіп шыға келсе ғой. Сүйіктімнің бойы қандай екен, ойы қандай екен. Өңді жігіт болса ғой, ноғайлыға ұялмайтын, Қодар құлға айылымды жия алмайтын. Әй қоңыр қозы, жездең саған қарады ма? Маған сәлем айтуға жарады ма? Таңдайыңнан шаңың шығып тұрушы ед, жүніңнен биязы тарады ма? Деді Баян сұлу қоңыр қозыға бұрылып. А деп сүйінші сұрағанда маған қарамай қиялдап кетті, деді ме кім білсін. Қозы аузын бұртитып жауап бермей сырғақтай берді. Әншейінде бетіне ешкім келе бермейтін ерке қыз суық деген шыныдай шырт етті. Ашуын бетке шығарып, қолындағы елік сапты қамшымен 2-3 рет тартып жіберді. Қозы жатқан орнынан тұрмай өкпелеп жатып қалды. Не істерін білмей ыза болған Баян сұлу атына қарғып мініп шауып ала жөнелді. Қарабай әкесінің қойы мұнша көп болар ма? Алды ауылға кіргенде аяғы шұбатылып әлі өрістен созылып келеді. Ой пырмау, Қарабай әкем осы байлықтан жөні түзу бір шекпен де кимеді-ау, деп күрсінді. Осы бір сәт қой шетіне еріп келе жатқан Тазша кездесе кетті. Айдай сұлу Баянын көрген Тазша қозы салған бетті-ақ шыдамай өлеңдетіп қоя берді. Айдай сұлу Баянын көрген Тазша қозы салған бетті-ақ шыдамай өлеңдетіп қоя берді. Баян жас, бал қаймаққа жаримысың, жарыңды мендей болса танимысың, атаңның атастырған жары кімді? Баян сұлу қарашы, танимысың, деді қозы. Баян сұлу алғашқыда қозыны танымады. Тазшаның сауалына бұл да өлеңмен жауап берді. Сұрасаң менің жарым қозы көрпеш, мен Қарабай жалғызы, Баян еркеш. Келер атты күн бар ма, ойбай тәңір-ау, мен жарымды тілеймін ертелі кеш. Таз қозы Баян қызға тіпті өршеленіп салғандай көрінді. Қойыңа мұнан бұрын келіп педің, жарың мұнда келерін біліп педің, жарыңның қай жерінде белгісі бар, бесікке бөлегенде көріп педің. Баян сұлу осы бір мақамнан кейін таз қозыға таңдана қарады. Ойпырмау,
Мынау жігіт Тазшаға тіпті де ұқсамайды ғой. Әлгінде қоңыр қозыны ерсі қылық үшін бекерге жасаладым ба? Соның маңырағаны шын болып жүрмесін. Қандай белгісі бар еді деп сұрауын қара. Қозы көрпешім болып шықпасын бұл. Асықпа Баян, аяғыңды аңдап бас. Мына жүрегім неге сонша қатты дүрсілдеп соғып кетті? Қуаныштан жарылып кетсе де мейлі. Сап көңілім. Сәл сабыр сақта, сабыр түбі сары алтын. Жұмбағыңа жауап берсем не дер екен? Жұмбағына жауап берсем не дер екен? Сағындым Құдай қосқан сүйген жарды, әкемнің жасты айырған бейлі тарды. Баба түкті шашты әзіз хабар берген, алтын айдар астында меңі барды, деді Баян сұлу. Осы сәтте адам біліп көрмеген бір жұмпақ әлем басталсын да кетсін. Жамылғысын, киімін, бөркін сыпырып тастаған қозы көрпеш құшағын аша алға жүрді. Сұлуым менің, мен сені таудан да іздедім, тастан да іздедім, көлден де іздедім, шөлден де іздедім. Тау да Баян деп жырлады, тас та Баян деп сыр айтты, көл де Баян деп толқыды, шөл де Баян деп сыңсыды, жел де Баян деп желпіді, күн де Баян деп нұрланды, ай да Баян деп қырланды. Сөйтіп аңсап іздеген сұлу Баяным, таптым ба сені, деп қозы ақ Баянын құшақтап бетінен сүйді. Қауіптенсең, міне белгілі меңім, алтын айдар, өтті ғой сені іздеген жылмен айлар, тілеуіме құдіретім жеткізді, енді біздің бақытымызды байлар ешкім жоқ шығар. Баян сұлу үндемеді. Жанарын жанындағы жігітіне қадап, әсем бір ертегідей өмірге енді. Қозы көрпеш сұлудың айтқанына көнді. Екеуі ақылдасып, әзірге қозы елге өзінің келгенін білдірмей, Тазша атанып қой бағып, қыз Баянмен сырласуға белді бекем буды. Бәрінен қиыны сұлу Баянның бетінен уытпен сүйген орнына кетпейтін дақ тұрып қалды. Амалсыздан Қарабайдың ерке қызы қой шетіне алтын күйме құрдырып, елге көрінбей күн кешті. Әлқисса, сөйтіп қозы осыдан бастап Тазша кейпіне түсіп, Қарабайдың қойын бағып, кейіннен жылқышысы болып, Баянмен сөйлесіп, сырласып, оны еліне алып кетудің орайын күтті. Бұл бір қос ғашықтың емін-еркін сайрандап, көңілі қош, сартап сағынышын ұмытып мауқын басқан бір сәті еді. Өткен кеткенді елестетіп, сонау бесікке бөленіп, одан құйрық басып, еңбектеп, аналар қуанған сәттер қаншама. Киіктің лағындай, құлдыраңдай басқан шағы, бір-бірі туралы елден алғаш естуі, қуанышы, бәрі айтылды. Әңгіме аяғы құшақтасумен, алысып ойнаумен өтіп жатты. Қимас құшақ, әппақ көңіл, мөлдір сезім құшағында жүріп, не бір қиялға беріліп кеткен кездерде жиі кездесті. Алғашқыда бұл құпияны ешкім білмеді. Тазшаның ақ Баянмен жақындығын сезбеді. Бәрін бүлдірген Баян сұлудың өзі еді. Күндердің күнінде, көп күндердің бірінде шолпысын сылдырлатып, тақиясын қисық киіп, Таз қозының ұйықтап жатқан жеріне жетті. Жетті де жігітін оятып, бір қызықты ойлап кепті. Ойында жүргенді оңды солды төкті. Ойламаған істі айтты, ақтарды бір жайтты. Қозым-ау, бұл жүрісіміз жүріс емес, білген адамға дұрыс емес. Екеуміздің біріміз күйеу, біріміз қалыңдықпыз. Ақ шымылдық кәдесін жасамасақ, Құдай алдында мұнымызды ешкім дұрыс демес. Әке-шеше қуансын, күйеу келді деп, қазан көтеріп, ас демдеп, жұрт шақырып, бір дәстүрлі кеңес жасайық. Сөйтіп артта қалсын, қосылуға бастау болар алғашқы белес. Бұл әзілім емес Қозеке, енді әйелі бар жігіттерге теңес, деді сөз аяғын әзілдей беріп. Қыз шақырса, қай жігіт шыдам қылсын. Қол ұстасып, қазақ үйге дұғасын айтып, аттап кірді. Алтын айдар белгісін жазып еді, шам жаққандай жарық қылды қараңғы үйді. Бұл өмірдің қызығы, күйеу мен қалыңдықтың қол ұстасып бір жүргені, жүрегіндегі ақ сезімін бір-біріне білдіргені.
Пәк ниет, қамқор жүрек керек болса, жігітте қызды қорғар білек болсын. Адал ниет, қызу құшақ қалыңдықтың еншісі, екеуінің ақ жүзі нұр боп жанып жарқырап, ақ шымылдық ішінде екеуі әзілдесіп жатты. Бетіне жарық сәуле түсіп, Қаракөз оянып кетті. Қаракөз жастардың сөзін естіп басын көтерді. Әйел деген ана ғой, шын көңілімен қозыны танып, тұнжырап. Шырағым, қашан келдің күнбатыстан? Анаң, жұртың аман ба? Жарыңа кім көрінген ғашық болып жүр? Ұзатып алып кетші, тым алысқа. Қой бағып, қорлық көріп жүрсің білем. Көңілің жақсы жүрсін, жылқы бақшы, деді. Анаңның көңілі қызында, Қарабайдың ойы қырымда. Қодар дегенге 90 құлымен мал бақтырды. Баяныңды бермек сол бағымның құнына. Жан ана, мені де бұл әуре сарсаң ойландырып тұр. Баянды да көп ішінде жалғыз қалғаны толғандырып жүр. Күн шығар, таң атар нұрланып, қол ұстасып жер шетіне кетерміз, деді қозы көрпеш. Өз теңіне қосылғандардың арманы бар ма? Бірақ не дерсің мынау жалғанға? Бақытты өмір сүрсеңдер деймін, сонда ғана орындалар мен үшін асыл арманда, деді Қаракөз өкілеп. Қозы енесі Қаракөздің айтқанын орындап, ертеңінде арда күреңіне мінді. Жанына Бақа айғыр мен Айбас құл ерді. Қарабайдың жылқысы қайдасың деп екеуі ауылдан шығып, шапқын желіспен жылқы шетіне енді. Қос аттыны қырымнан байқаған Қодар жаны ауырып, қабағы түйіліп, атына мініп қарсы жүрді. Екеуінің берген сәлемін алды. Сонан соң жер астынан шыққандай гүрілдеп, екеуін жауапқа салды. Әй құлдар, ауыл жақтан келіпсіңдер, Баянның сәлемін айт Қодарыңа, деді ол. Сөйтті де ыңылдап өлеңдете бастады. Алты құлаш, ала айғыр мінген атым, естіп іңкәр болдым қыздың даңқын. Ауыл жақтан келіпсің екі тазша, қандай сәлем тапсырды біздің қатын, деді Қодар гүжілдеп. Қозы мен Айбас уәделесіп алғандай. Қодекеу, қыз шіркін не десін? Ай қызбен таңсық мейіз жесіп, Баянның талдай бойы өсіп отыр. Қодар деген сен болсаң сәлем, деді. Тірі болса тез келсін десіп отыр, деді Қозы өп-өтірік. Бұл сөзді Айбас ары қарай іліп әкетіп. Қодекеу, ай қыз таңсық бір мейіз жесіп отыр. Баян шашын тарқатып есіп отыр. Өзімнің құдай қосқан жарым келді, шұнақ құл аулақ жүрсін десіп отыр, деді ол. Қодар алғашқыда қыз сәлеміне риза болып марқайып қалған еді. Айбастың сөзінен кейін түсінен шошынғандай селк етті. Не дейді сұлу қатын? Кім екен сонша ол пірәдір, қыз қызығатын, деді Қодар гүжілдеп. Құдай қосқан жары десе, қозы көрпеш болғаны ғой, деді Қозы әдейі. Түрі бар шығар қыз қызығатын, деді Айбар Қодардың бұнан сайын шамына тиіп. Қодар сол бойда жылқыдан 8 нөкер ертіп ауылға аттанған. Тұла бойы дірілдеп жер дүниені тулақтай тарылтып, елді әуре сарсаңға салды. Алдағанға көнбейтін шығар Қодар мырза. Жылқы баққаныма Қарабай риза. Осыдан жалған сөйлесіп көрсін, жүрегінде түгі болса, деп ақырды ол. Баянға ғашық екенімді Құдай білет. Қозының қызға бесік күйеу болғаны да іште жүреді. Қозы мен Баян Құдай сүйіп қосылды деген не сөз? Қодардың емес еді тілегі. Ішіндегі кегін Қодар күбірлеп жүріп жалғастырды. Сөйтті де ала айғырға қамшы басып, ауылға қарай құйындатып жөнелді. Қарабайдың басына қамшы үйіріп, ордасын ортасына түсірмек. 90 құлдың бір төбе, Қодардың бір төбе екенін мал иесі Қарабай да біледі. Іздегенге сұраған Қодар ен даланың шаңын үйіріп, жерді тебінгідей, аспанды тулақтай етіп келе жатып, сонадайда түйе жайып жүрген Қарабайды көрді. Ашу дұшпан, ақыл дос, деп өзі де ойланып қалды. Ертеңгі күні қайнатам атанса, бетіне қалай қарармын деп, екпінін азайтып, ашуын тежеп Қарабайға жақындап барды. Ау Қараке, пейілің жаман, өзің сараң, өстіп жүре беремін бе? Көп жылқыңды бақсам да күнім қараң, дей бергенде түлкі мінез келешек атасы Қарабай бірден. Оу Қодар, елдің жаман сөзін естіп келе жатқан сияқтысың. Рас,
Ер жігітке сұлу қыз алу сын. Қорықпа, шаш бауының шашағы 41 тарам баяным, алтын күйме ішінде отыр. Қодеке, сен тұрғанда қызымды ешкімге бермеймін. Үндемей жылқыңды бақ, Қодар батыр, деп Қарабай ел сөзінің қызыл өсек екенін айтып, жұбатып, сылап-сипап Қодар құлды малдауылға шығарып салды. Өрекпіп келген Қодар құл мәз боп қалды. Сонымен күндер өтіп жатты. Қодар қозы, айбас, Қарабайбайдың жылқысын бақты. Қодар құлдың бабын тауып, апта аралатып көрпеш ауылға кеп, баянмен ойнап күлді. Қыс қыстауда ен далада жайылған Қарабайдың малы аман, өзі болса той-тойлап шалжиып ноғайлыда жатты. Уақыт бір орнында тұрған ба, қыс өтіп көктем келді. Сай-саланы суға толтырып, ен даланы гүлге бөлеп, көк шығарып, қара суықсыз, жайма шуақ жанды жадыратып келді. Өкпегі соғып, қозысы төлі тоңып, көгі суықтан нашар өнгеннен Құдай сақтасын. Онсыз да қыс бойы қыз баянды ойлап сағынып сарғайған Қодар да ауылға жылқысын айдап өктем енді. Қозы да Қодармен жылқы айдасып аттай желді. Қарабайдың жылқыларының басы Қодар баянның жерік асы. Қымыз дайындау үшін ауылға бие байлауға кірісті. Жылқышылардың ішінен қозыны таңдап, желі қақ тындыр, деді бір істі. Онсыз да Қодардың бар ісі қозының жанын жаралап, кегін толтырып, қызғаныш оятып жүрген шақта қанша шыдамды болса да қозы бір істі бастамақты білгізді. Қодардың берген ағаш қазықтарын лақтырып ұстап, ұста соққан темір қазықтарды қолымен жерге кіргізді. Мұны көріп, Қодардың арқасы қозып кетті. Қызғаныштан жүрегі тыз-тыз етті. Аусар Қодар өзгені менсінбейтін, не болса да күш сынасар бір сәт жетті. Әу, Әлі Жаппар, байқайсың ба, мына тас қиын екен, темір қазықты жерге кіргізді, күші болар бекем. Аударысып, көрісіп, күш сынайын, әлде қорқып жүреме менен бетер, деп қозыға тиісе сөйледі. Әдетте ауыздан шыққан сөз көпті күлдірет немесе бір нәрсені бүлдірет. Сол айтпақшы, қозы ер жігітті намыс билемей ме? Сыр емген телі торы тайға мініп ортаға шықты. Қодар құл ат тізгінін тартсын ба, ноғайылдағы ол да бір мықты. Әй таша, мынау не, тай мінгенің? Осы ма миға қорытып көп білгенің? Тайыңмен сүйреп кетіп жүрермін, қызық шығар мына жұртты күлдіргенің, деп күлді. Қодар мырза, піспей жатып құлдық деме деуші еді аналарым, жығылсам жер көтерер паналармын, деді қозы. Осы бір сәтте алтын күйме ішінде отырған сұлу баян қозы мен Қодардың не дескенін естіп, тесіктен көз тастап болашақ жарының бағын тілеп отыр еді. Ел жиналып мәре-сәре. Оның үстіне Қодар ноғайлының батыры, қара күштің иесі. Елі менен 90 құл жан күйері. Қозы болса бейтаныс, әлде қайдан келіп Қарабайдың жылқысын баққан құл. Айбас қана түсін түстеп, көп сырласқан білері. Күш атасын танымайдының кері. Мұндайда қазақ атаулы өзі белдесердей қызынып, бір-біріне тіресіп, ұран шақырып, иесі шығып қалмаушы ма? Ала атпен жақындап келген Қодар тай үстіндегі қозыға немқұрайлы қолын ұсынды. Қодеке тарт, деді қозы да Қодарға сұраулы. Ел дулап салды. Өзін ат-матымен тай-тайымен сүйреп әкетші, деді бірі. Есіктен келіп төр менікі деп, есекке мінген сартқа ұқсауын. Бірақ елдің сөзі алға жүрмей тоқтап қалды. Ел ішінен кейбіреулер намыстанып, Қодарды ішінен боқтап салды. Өйткені Қодар мырза қанша тырысса да, тел торы тай мінген қозыны орнынан қозғалта алмады. Сөйтіп ұятқа қалып, Қодарекең жерден жүзін алуға батылы бармады. Кезек сенікі таша, деп шуласты баянды Қодардан қызғанып, шоқ-шоқ дейтін 90 құл, 90 мырза, олар да қозыға риза. Қодар қозыға қарап басын изеді. Күш атасын танымас, деген мақал осыдан қалғандай болды. Қодар құлдың басына қара бұлт қонды. Таз жылқышы ішінен күбірлеп Құдайға сиынды. Жақсылап белін бекем буынды. Әуп деп Қодар құлды аттың үстінен жұлып алып, тай үстіне ұршықтай үйірді. Қодар өтірік күліп, әзіл ғой деп ыржақтады.
Қозы таз оң қолымен көтеріп қодар-ау, қара күшің қайда жүр, деп баладай алақанда салмақтады. Айбас та басқа жұртта күңкілдеді. Тамам жұрт қозы тазға ұлсың деді. Кеудем соқ, өр көкірек аңғал батыр қодарды ноғайлы жұрты мазақтап күлді. Қозы қодардың күшін байқап сыннан мүдірмей өтті. Қу мақтан, есер тірілік қодардың түбіне жетті. Алтын күймеде мұны көріп отырған Баян сұлу қатты қуанды. Қозының ерлігіне жұбанды. Айбас та сонша жерден текке ертіп келмеген екенмін, жарадым қозым, деп ерлігін құп алды. Алақанға салып салмақтаған қодарды қозы алайғырға қондырып салды. Ұялған тек тұрмас деген қодар. Антұрған мына тазша түпке жетті, мені аударып салған соң көңіл бітті, үйтіп ойнаған ойының құрсын, қу тазша ердің қасы ішіме батты, деп құлағына дейін қызарып күңкілдеумен сол жерде қалды. Осы бір текетірес қодардың көкейіне сіңді. Есемді бір қайтарармын, деп ішінен түйді. Жылқы қайтадан ауылдан ұзап жайылымға өрледі де, қозы қодардың жанына ермей, жылқы шетінде жүріп, мұны көрсе де көрмеді. Қодар болса қашқақтап маңайына жоламай ермеді. Өмір өстіп өтіп жатты, біреуге ерте, біреуге кеш өмірдің қызығын кешіп жатты. Ноғайлы да сан тайпадан, рудан құрылған еңселі ел екені белгілі. Сол елдің Орманбет биі бүкіл елге ас болатынын білдіріп сауын айтты. Көптен бөлінуді ерсі көрген қозы Баянмен асқа бару бармау жағын ақылдасты. Баян сұлу мұңданып тұрып қозыға: «Әй қозым, аса уайдап жылқыңнан қалма, садағыңды беліңнен алма. Асқа тойған 90 құл жиынға жалғыз келді деп мазақ қылады. Тілімді алсаң, сол тойға барма», деді. Ғашығының сөзіне еріп қозы қарсылық қайтармады. Қырда сансыз жылқыны өзі қайырып, ер жүрек қозы жалғыз, үйде шолпысы жылдыраған сұлу Баян қалды. Өзге жанның бәрі түк қалмай асқа барды. Әлқисса араға хабарға бір сүйкімді торғайды салады. Сол сүйкімді торғай арқылы Баян жары қозының жан күйін біледі. Қодардан қауіптенген Баян сұлу асыранды торғайын ауық-ауық қозыға жіберіп, хабар алғызып тұрған күннің бірі еді. Бозторғай қозының білегіне қонып, амандығын біліп, ауыз-екі сөйлесіп, сағынышты сәлемін алып, кері ұшқан. Қырсыққанда қымыран іриді. Демекші, ауыл шетіне жете бергенде қайдан сап ете қалғаны белгісіз. 41 қырғи қуалап ортаға алды. Осындайда жан шіркін тәтті, бозторғай қайда барарын білмей састы. Ата жауы алқымдап келе жатса не істесін? Сол күні ертемен Баян сұлудың қаны қасбір жеңгесі қайын сіңлісінің мақпал тонын ұрлап киіп, алаң белеңде сиыр сауып отырған еді. Сонадайдан жан ұшырып 41 қырғиға алдырмай келе жатқан бозторғай иесі Баянның мақпал тонын киіп отырғанын көріп, жеңінен кіріп, ішінен шықты. Қатыгез қара жүрек Баянның жеңгесіне керегі де осы еді. Іштей кегін сақтап, өштескен бозторғайды оп-оңай ұстап ала қояды. Қуанған сонша орнынан тұрып, бозторғайда өші бардай бүріп ұстап, мойнын бұрап ала қойды. «О тәңірім, бұл өмірге жақсылық пен жамандықты неге бірге әкелдің? Тірі адамның тіршілігін, табиғатын бір-бірімен қырқысуға бейімдедің бе? Көпті көрген көне, әй адамзат, бұл өмір көпке созылмайтын шолақ екен, адамдар бір-біріне бұл өмірде қонақ екен», деп босқа айтпаса керек, ашынбаса керек. Осының бәрі кейбіреудің біреуге жақсылық жасағаннан гөрі жамандыққа қиянатынан ба екен? Сұлу Баянның жеңгесі де сол соңғы саптан еді. Бозторғайының кешіккеніне қауіптеніп, жеңгесінің көп сұмдыққа жақын екенін біліп, Баян жақындап келді. Әдетте көз алдамайды. Бір пәленің болғанын ойнақшып тұрып айтып салғандай еді. «Жеңеше, бозторғайым ен даладан ұшып келуі керек еді, сертіне, дініне бергет, көрмедің бе ғайыптан?» деп сұрады Ақбаян. Жеңгесі тырс үндемей теріс айналған соң шыдамай кеткен сұлу қыз бірден турасына көшті. «Жеңеше, торғайымды өзіме қайтар.
Мақпал тоным сұраусыз, деді шыдамай кеткен Баян. Жеңгесі мырс-мырс күлді. Баян қыз, асқақтайсың, неге бүйтіп? Торғайың қазына ма қалған бітіп? Аптығыңды енді ғана түсіндім. Хабарды жігітіңнен жүрсің бе күтіп? Қашып кеткің келді ме жігітіңмен? Соны сірә жүрсің бе күтуменен? Мына жұртың қалмай ма күліп саған? Біз білмеген бір жігітпен қашты деп, деді жеңгесі сылтың қылып. Пау жеңеше, неге ғана мені ойлап түйесің? Күнде тойлап менімен жүрген дейсің. Білген адам күлмейді, қуанады. Теңін тауып қосылса дұрыс сайлап. Жүрген дейсің менімен күнде тойлап, деген сөз шамына тиіп кеткен жеңгесі онан сайын өршіп салсын. Торғайыңды бермеймін, тыңда Баян. Жеңге деген атым бар жұртқа аян. Екі орта шөл екен ғой барар жерің, табалмассың жігітіңді енді Баян дейді. Ондағысы торғайыңның жоқтығынан қозыдан хабар алмайсың дегені еді. Үмітсіз шайтан Баян қатыгез жеңгеге тағы да кеп жалынсын. Жеңеше, торғайымды бермесең өкпелеймін, көңілімді қалдырды текке деймін. Саған қашан жасап ем жамандықты, адал болсаң айтып қал бетке деймін, деп жыламсырады. Жеңгесі, айналайын Баян қыз, еш нәрсе торғайыңа қылғаным жоқ. Жүнін шолдым, торғайды ұрғаным жоқ. Өзімде аңтаң болып отырғаным өліп қалды Алладан қазасы боп, деді. Бұған Баян сенбеді, тағы да сұрады. Жеңгесі тағы да жауап қатты. Қашып барып үйленген қандай адам? Қашты деген Бикештің аты жаман. Мен сырымды айтайын Бикеш саған, мен берсем де бермейді Қодар ағаң. Бұл сөзге Баян сұлу қатты ренжіп қалды, көңілі бұзылып жылауға аз қалды. Кішірейіп жалынбаймын Қодарыңа, мен не қылдым жылқышы оларыңа? Жеңеше қолыңдағы торғайды бер, әйтпесе көрінеді Қодардың өлімді боларына, деді әдей қорқытып. Жеңгесі суық деген шыныдай шырт етті. Мен сенен Қодардың өлер өлмесін сұраған жоқпын. Торғайың өліп қалды, тынышымды алмай аулақ жүр, деді. Бір сойқанның болғанын түнімен ұйықтамай шыққан Баян сұлу білгендей еді. Ертеңгісін қойшылар қоймен бірге өргенде қозыны Баянның айтуымен көп ноғайлы іздеп жүргенде әлі жаппар құл ойына түскен бір жайды баяндады. Аягөздің бойындағы шоқ теректің жанынан малға жай мол теректің маңынан қысырақ қарап жүріп қозыны көріп едім, деді ол. Әлқисса оқиға былай өрбіген еді. Қозыға кекті Қодар құл түн қатып, күн жатып дұшпанын аңдыған еді. Баян қыздың өзіне көңілі жоғында білетін. Қозы тіріде сұлу қыз өзіне тимейтінін де сезді. Сондықтан да жалғыз шешім оны о дүниеге аттандыру еді. Ел асқа кетіп, ауылда Баян, жылқыда қозы барын ескерді. Аңдып жүріп, қозының күрең атты шоқ теректің түбіне байлап жатқанын байқады. Мысық табандап жақындап келді. Түнімен жылқы күзетіп, әбден шаршаған қозы ұйқыға енді. Іздеушісі жоқ деп, қозы жауырын қол оқпен садақтың адырнасын керді. Бар күшін салып, қақ жүректің басын көздеп атып қалды. Қозының әдеуге де шамасы келмеді. Ұйқы жау, ұйқы дұшпан деген осы. Жаныңа ата жауың келді демеді. Қамшының сабындай қысқа өмір созуға келмеді. Қызғаныш дерті соған демеді. Қозының өлгеніне әбден көзі жеткен даңғой қатыгез Қодар Баянына көрсетемін деп, қозының басын шұрқылтайынан кесіп алды. Арда күреңді жетегіне алып еді, байғұс күрең иесінің басын танып шошып салды. Қодар қозыны жекпе-жекте жеңгендей бөсіп барды. Қыз Баянның алдына қашығының басын байыңның басы деп лақтырып қалды. Қара түн еңселеп батқандай болды. Жан-жағының бәрі азаға толды. Етегіндегі қозының басын қыз Баян еңіреп жүріп сандығына салды. Еңіреген күйі әкесі Қарабайды іздеп тапты. Сорлы қыздың әкесі өтірік үрпие қалды. Әке, күйеу балаңды кім өлтірді, соны айт, деп сұрақтың астына алып бастады. Қарабайдың жұлдызы оңынан туып, Сарыбайдың сонау алыстан келген ұлы көзден құрып қуанғанын ішіне сақтады. Сөйтіп қызын құшақтап өтірік жылаған боп жұбатып әкелік міндетін ақтады. Ал қыз Баян біресе есінен танып, біресе есі кіріп,
3 күн 3 түн дамыл таппады. Өмірде өмір-ай, келте боп сонша келдің ай, артыңнан мен де барармын, тағдырдың қысқа керін-ай, деп жоқтау айтты. Оны бірі шынға, бірі жалғанға балады. Қозы қарағымды өлтірген ноғайлының қодары, деді Қарабай. Осы елдің батыры, менің жылқышыларымның басы, ау сарлау жігіт, мінезі баладай. Өзіңде де барау қызым, қодарды алалап, қозыны жақсы көрдің. Тірі адам тірлігін істейді, өмір мұнысымен бітпейді, әлі де талай күйеуді көрермін. Соның бір жөндісіне тей, той жасап беремін, деді әкесі. Қыз Баян күні түні зарлады. Қорқып ешкім жанына бармады. Өзімен бірге зарласын деп күйменің есігіне ботасы өлген бөзінгенді байлады. Қарабай қызының мына тірлігін ұятқа балады. Ақыл сұрап ауыл ақсақалдарына да бармады. Он үйіне айқай салып жүгін түйеді. Алтын күймеде Баян қыздан басқа ешкім қалмады. Қарабай мен Қаракөз қанша жалынса да Баян қасарысып жұртта қалды. Дүние-ай, қолындағы алтынын жоғалтқаннан қиын бар ма? Жүрегі зар жылаған Баян сұлу жарының денесін іздеп барды. Қол ұшын бере алмаған қауым жұртты Баян қыз жерің күйсін деп қарғады. Тағдырдың бұлай боларына қиналған қыз жұртта қалып, тағы да 3 күн 3 түн жатып қалды. Мұндай зарды Ноғайлы естімепті. Ей қодар, тоқтат анаға шығыңды, деп Ноғайлы қарттары бұйрық салды. Айыбын енді біліп жасыған қодарға да керегі осы еді. Сылтау ғып қарттар сөзін белге түйіп, ала айғырымен жылап отырған Баянға таяу келіп, иіліп сәлем берді. Сөйтті де жол бойы жаттап келген сөзін Баянға бір мүдірмей айтып берді. Жылқыны көп жалшылар суарады. Сені көріп көңілім қуанады. Серттескен Қозыкең өлді ғой, сұлу Баян. Енді сені мен алмай кім алады, деді. Ішіне кек толып, жасы бетін жуған әбден зәрленіп алған Баян қодарға қарап басын көтерді. Қодардың түк болмағандай мүсіркегеніне іші күйген ол кегімді қайтарамын деп шешті. Мен сендік болайын, қодар еке. Тек қозыны бір көрсетші, деді басын көтеріп тура келген Баян. Пай, қыз Баян, әлі маған нанбайсың ғой. Ол өлгелі 2 күн өтті заман. Тиетін болсаң, маған тура сөйле, енді саған тас жаңды көрсетейін, деді қодар құл қоқиланып. Екеуі атқа мініп шоқтеректі бетке алды. Құл қодар, ойнайық сұлу Баян, деп қиғылық салды. Далада ойнағаның не болады, су басына барайық, қозы құлды көрейік, деп жауап қатты сұлу Баян. Сөйтіп, екеуі шоқтеректің түбіне келді. Қозының жатқан жерін көрді. Күн егілді, түн егілді. Ақыры кек алудың тұлпарына жегілді. Ай қодар, шөлдеп кеттім, жылап болдым. Мінекей, алтын кебіс. Анау құдықтың басына барайық, сен маған су алып бересің. Шөл қанған соң, қыз ойнақты салайық, деді жүзін жадыратып, қодардың қолынан ұстап. Қодар байғұс бұл тірлікке құлап қалды. Мұнан бақытты адам жоқтай құдыққа қарай ұзап салды. Екеу шоқтеректің бойындағы терең құдықтың жанына келді. Қодардың қуанышы көл көсір, төбесі көкке жеткендей. Бақытты болар ғашықтар отауының шырқын бұзып, шаңырағын ортасына түсіргенін сезсе де, есесіне ауық-ауық. Айт дегеннен айтамын айда Баян, қасыңда мендей жолдас қайда саған, алдыңда жарық болған айма Баян, сондай ақыл біздерге қайда Баян, деді өлеңдетіп. Мен шөлдедім, маған мына кебіспен құдықтан су алып берші, деді Баян қодарға екінші рет өтініш білдіріп. Терең құдыққа қалай түсемін, деді қодар гүжілдеп. Менің бұрымымнан ұстап, бір ұшын білегіңе байлап түс. Сүйіктісі шашын ұстатқанда, қодар батыр су алып беруге жарамай ма, деді Баян қодарды қайрай түсіп. Қодар қыз бұрымынан ұстап, 40 кез құдыққа түсіп, сүйіктісі Баянға 2 рет кебіспен су әперді. Шөлің қанса, тарт мені Баян, құдық іші суық екен, тоңып кеттім, деп еркелей дауыстады. Бұл кезде сұлу Баян сұрланып, жауына қарап, қырланып дауыстап берді. Қыз үні жаңғырығып шықты. Қодар өлді, қайтты кек, құдық түбінде жатсын, сені бақа жеп, деп шашын қимақ боп пышақты көрсетті.
асудың да бір басуы болады қодар. Қош бол, Ноғайлының қас батыры. Қыздың қырық айласының құрбаны болдың. Қозыны өлтіріп мақтанып толдың. Ал енді о дүниеде қанды болсын қолың. Тоқта, деді қодар құдық түбінен дауыстап. Баянжан, мені есіңе алмадың ба? Әуелі суға түс деп алдадың ба? Екі бірдей жігіттен тең айырылып, екі қараң су алып қалғанын ба? Мұнша қастық қылғандай неттім баян, мені неге сергелдең еттің баян? Екі бірдей жігіттен тең айырылып, көзің ашық дүниеден өттің баян. Мұнша қастық қылғандай неттім баян, әке шешемді жылатып келдім баян. Тіл ұшымен мені сен жақын қылып, алдап жүріп түбіме жеттің баян. Айдай баян, ақ баян, неттім баян, ептеп жүріп түбіме жеттің баян. О дүниеде артыңнан еш қалмаспын, тікен боп араңа бітермін баян. Деп соңғы зарын айтты. Баян сұлу осы жерде түтігіп кетіп, шашын пышақпен қиып жіберді. Құл қодар 40 кез құдықтың түбіне құлап түсті. Баян қодарды өлтіріп, шоқ теректің басына қайтып оралды. Мұң басқан жүрегі қаяу қыз Баянды сырттан көрген адам Қарабайдың қызы деп танымастай еді. Қайғы азабы қалжыратып, аяғына рең басып жетті. Қозының мүрдесін көріп, көз жасына ерік берді. Жаным-ау, жатырсың ба жер бауырлап, қодар атқан қара жүнді қайың оқты ауырлап. Тұрар болсаң, тұршы жаным, атастырған жас Баяның келді зарлап, деді өксіп-өксіп. Қара жер күңіреніп, дала жатты ыңыранып. Ай далада шоқ теректің түбінде қайғы жұтып жатқан жалғыз әйелді көріп өтіп бара жатқан керуен тоқтады. Жалғыз өзің неге жылап отырсың? Деп сұрады керуеншілер Баяннан. Қоршап отырған жұртты көріп, Баян қыз басын жерден алды. Дүние-ай, екеуміз Қарабай мен Сарыбайдан туған ұрпақ едік. Бірнеше ай күн ойнап күліп өмір кештік. Бүгін міне қаза жетті бір құдайдан. Не деймін, қайғы жұттым осындайда, деді ол көзінің жасын сыға отырып. Осы сәт Баянның сұлу жүзін көрген көп керуеншілер аһ ұрды. Ақылдаса келіп, Баян қыз, сұлуға жалғыз жүру жараспайды, қайсымызға тиесің айтшы, деді. Ойлануға мұрсат берді. Қайран дүние, сұлуға денесінде жаны бар тіршілік атаулы неге ынтық екен? Сұлудың шерлі қайғыға жолыққаны, қабырғасы қайысқаны түкте емес пе? Осы бір сәтте қыз Баян тағы да бір қулық ойлады. Ғашықтардың алданбасына қоймады. Мұрсат күні біткенде шоқ теректің түбіне келіп, өзінің шешімін жариялады. Өлген жігіт менің ғашығым еді, ешкімге теңдемес асылым еді. Айдалада төмпешік болып қалмасын, мазар тұрғызсам деп армандаймын. Оны салып берген жігітке кеуге тер болғандаймын, деді ол. Қу сөз құлақтарына тиюі мұң екен, керуеншілер іске кірісті. Тасты жинап, балшық илеп, оған жылқының қылын қосып, үлкен кесене мазар тұрғызды. Қыз Баян өзі барып мазарды көрді. Көңілі толып арлы-берлі жүрді. Қозыға еңкейіп, үйің құтты болсын, деп егіліп, ойланып біраз тұрды. Сонан соң өзін күтіп тұрған керуеншілерге қарай жүрді. Бұл кезде тамам керуен жиналыс кеңес қылды. Баянды аламыз деп көңілі тынды. Біз уәдеге берікпіз, қайсымызды қалайды келсін, деді. Ойланып, сұлу Баян жақын келді. Өз билігін керуеншілерге берді. Көп керуен ризамын келгеніңе, белгісін тұрғыздыңдар өлгеніме, әр қайсыңа үлессем, мүшем жетпес, тиемін ақылы артық жеңгеніңе, деді ол. Осы бір сөз көшпелі керуеннің адамдарына кесел болып жабысты. Баянды алмаққа таласып, бірін-бірі өлтіруге барды. 40 кісіден 3-ақ адам қалды. Олар қашып 3 ру елге барды. Сөйтіп, Қозы мен Баянның махаббаты туралы 3 рудың ақындары өлең жазды. Ол жыр елге тарап, махаббат мазары өсер ұрпаққа мұра болып қалды. Қозы өлген соң тірліктің қажетіне, аққудың сыңарындай, сұлу Баян елмен қоштасып, жермен бақылдасып, аямай өзіне өзі қанжар салды. Әркімнің де адал болсын, Құдай қосқан ақ ниет, сүйген жары.